Сәлем, мен есімім Мұхаммед Рахат Исабек. Мен Шымкент қаласынан боламын. Жеке кәсіпкермін. Проспект бизнес клубы және академиясының негізін қалаушы және де Рафаэль Кофе, Global Visa мекемелерінің иесі. Мен Қазақ Speakers байқауында жалпы инвестиция тартудың және франшиза бастаудың маңыздылығы жайлы айтамын. Яғни бастаушы кәсіпкерлер үшін ең басты нәрселердің біреуі ол қаржы. Сондықтан инвестиция арқылы кредит алмай ақ, қарыз алмай ақ бизнес бастауға болады. Өте маңызды нәрсе. Біз Проспект бизнес клубында осы бір жылдың ішінде 130 миллион теңгеден астам инвестиция тартылуына атсалыстық. Сол жайлы, қалай тарту керек, инвестиция тартудың маңыздылығы, сол жайлы айтатын боламын. Ал бизнесі барлар үшін, ары қарай бизнесін үлкейту үшін оларға да инвестиция тарту қажет. Америкада ең үлкен компаниялар, ең миллиард доллар оборотқа жеткен компаниялардың өзі барлығы инвестиция тарту арқылы көтерілген. Сол жайлы айтамын. Ал егер де қаражат болмаса, қазіргі бар бизнесіңізді франшиза арқылы үлкейту жайлы айтамын. Егер де бұл тақырыптар сізге қызық болып жатса, онда маған дауыс беріңіз. Мен сізді Астанада конференцияда күтемін. Сау сәлемет болыңыз.